елордаға келген шетелдік бағы өкілдері ғалымдар әлемдік діндер сезінің маңыздылығын ерекше атап өтті олар қазақстанның жаһандағы мемлекеттердің өзірі бейбітшілігімен келісімін нығайтуда рөлі зор екенін айтады бұл жиын дүние жүзіндегі миллиардтаған адамның жүрегіне үміт отын сыйлайды себебі әртүрлі діндер көшбасшылары қазақстанда бас қосып бейбітшілік пен ынтымақтастық турасында диалог құрап ортақ шешімге келу керек бұл өте маңызды мұндай шаралардың арқасында біз әлемді сақтай аламыз біз жақындағына жақындағына соғыс болған ел ретінде оның қасыретін тартып отырған еліміз. азаматынан айырылған аналар мен балалардың жылағанын көру оңай емес сондықтан осы дін көшбасшыларының сезінде әлемдегі бейбітшілік пен халықаралық келісімді сақтап қалатын маңызды шешімдер қабылданат деп сенеміз бұл жүйінің қазақстанда өтуі сенім ұялатады себебі қазақстан ылғи да баршаға құшағы ашық қонақжай бейбіт ел that that time діндер сезі алғаш рет қазақ даласында туын тіккен кезде мен докторлық диссертация жаздым ол кезде орталық азияда еңбек еттім осы жиын туралы сол кезден білемін қазақстан жаһандық дінаралық диалог мекеніне айналды экономика дін өркениеттердің өзара әрекеттесуі жағынан да қазақстан мен күллі әлемнің өзара ықпалдастығы байқалады бұл сіздердің елдеріңіз үшін үлкен жетістік деп есептеймін